Сәлем достар, видео басталмай тұрып, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Судың пайдасы мен зияны. Адам 65%-ға судан тұрады. Судың адамның денсаулығына тигізетін пайдасы мен маңызы өте үлкен. Күніне 2 литр су ішу керек деген кеңесті жиі естиміз. Бірақ оның зиянды әсері де бар. Ол қандай? Судың пайдасы. Судың жеткілікті мөлшерде пайдаланған жағдайда ағзада тұздар мен токсиндер шығарылады. Сондықтан жұқпалы аурулар мен улану кезінде көбірек ауыз су ішу ұсынылады. Терінің сұлулығын сақтау қалу үшін үнемі таза ауыз су ішіңіз. Өйткені сусыз тері құрғап, өз серпімділігін жоғалтады. Әжімдер пайда болуына әкеліп соғады. Асқазанның дұрыс қызмет етуіне қамтамасыз етеді. Сусыз ішек баяу жұмыс істейді. Сол себеп адамның іші жиі ауырып, ауыздан жағымсыз иіс шығады. Оны дұрыс мөлшерде тұтыну жүрек ауруларының дамуының қаупін 41%-ға төмендетеді. Адамның иммундық жүйесінің пайдасы үлкен. Су аз ішетін адамдар әртүрлі ауруларға бейім болады. Тамақтану алдында 5-10 минут бұрын су ішіңіз. Сіздің тәбетіңіз жоғалады. Бұл арықтауға көмектеседі. Ағзада су аз болуы бастың ауруына келіп соғады. 2 стакан сұйықтық ішсеңіз, бастың ауруы басылады. Судың зияны. Ағзада судың мөлшері тым көп болса, ол жүрек және бүйрек жүктемесін 2 есе арттырады. Аз мөлшерде су ішкен жағдайда бас ауруына, әлсіздік және зәр шығару кезінде қиындықтар туады. Тым ыстық қылып ішу асқазанды ойық жара мен панкреатит басталуына әкелуі мүмкін. Суық суды ішу зиян. Өйткені ол асқазан мен ішек құрылымын салқындатып, біраз уақыттан кейін ауруға әкелуі мүмкін. Ауа райы ыстық болғанда да өзіңізге жылы су ішу кеңес беріледі. Адам қанша литр су ішу керек? Күніне 2 литр су ішу керек дегенді ұмытыңыз. Адамның салмағына, физикалық белсенділігімен және өмір сүру салтына қарай әр адамның нормасы әртүрлі болады. Мысалы, 50 кг кісі 1,5 литр су ішу қажет. Яғни 1 килограммға 30 милли. Оянғаннан кейін 1 стакан ішкен дұрыс. Содан соң тамақ ішер алдында 20-30 минут бұрын немесе тамақтанғаннан кейін 3 сағаттан кейін суды ішуге кеңес беріледі. Денсаулықты жақсарту үшін шай, кофе, сүт, айран емес, тек қана таза су пайдалану керек. Шөлдесеңіз шыдап тұрудың қажеті жоқ. Бірден су ішкеніңіз дұрыс. Сіздермен болған мен Әсия. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды.